Қайырлы кеш, достар, эфирде Review News. Сіздермен мен Ержан Мұхатаев. Өздеріңізбен қайта қауышқаныма өте қуаныштымын. Енді күнделікті сағат 17:30-да шоу-бизнес жаңалықтарын жеткізетін боламыз. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. 91 VS Ирина Қайратовна. Жігіттер қазақ сахнасының королі атағы үшін батылға түспек. Ирина Қайратовна болады деңгіздер бірден вау, ат, давайте дедік. Олар теке тіресіп қалған ба? Достық, достықпен, бірақ енді батыл болғаннан кейін жеңуге тырысу керек. Заңғар Нұртас сүйіктісіне сөз салды. Екі жастың таныстықтары қалай болған? Это интернет мошенничество. Там нужны ответственные люди. Это серьезное дело. Ты у нас будешь дроповода. Конкретная задача – находить людей, через кого мы будем снимать деньги. НДК ұсынған мошенники жобасы Кинопоиск платформасында топ-10-ға кірді. Хотя бы мы, если поможем 0,01% людям, чтобы их не обманули, я думаю, это уже успех. Рейтинг жоғары сериалдың көрерменін әлі қандай қызықтар күтіп тұр. 91 VS Ирина Қайратовна. Олар қазақ сахнасының королі титулы үшін батылға түспек. Қос бойзбенд бір-біріне қарама-қарсы тұрып, танымал тректерді мүлде басқа жанрда орындап шығады. Айта кетейік, концертте құпия музыкантта өнер көрсетеді. Достық, достықпен, бірақ жеңіс біздікі дейді иқалықтар. Ал 91-ліктер бұған қандай жауап қатты? Әріптесім Айдана Шалқар тыңдап қайтты. Нағыз сахна королігім. Энергетикасы тасып тұрған 91 ба, әлде әр шыққан кезде сахнаны жарып кететін Ирина Қайратовна ма? Жігіттер бұл атақты өздеріне мөрлеп тұрып телеп алмақ. Сол үшін олар арнайы батылға түспек. Кім мықты? 91 әлде Ирина Қайратовна? Достық плаза. Бұндай салыстыру. Өте қиынға соғады, неге десеңіз, себебі бізде әрқайсымыздың өзіміздің алаңымыз бар жұмыс істейтін. Яғни, тек қана сол сахнада емес, жалпы ақпараттық алаңның ішінде бізде өзіміздің әрқайсымыздың сегменттеріміз және де басқа нәрселеріміз бар. Егер бізге батылдың басында бізге мынандай ұсыныс түскен кезде 91-нан басқа біреу болса, онда біз келіспеуші едік деп ойлаймын, сондықтан да 91 болғаннан кейін өте қызық батыл болайын деп отыр. Ирина Қайратовна болады деңгіздер бірден вау, ат, давайте дедік. Концерттеріңізге, батылдарыңызға аздаған ғана уақыттар қалды. Дайындықтарыңыз қалай жүріп жатыр? Шын айтайық па? Дайындық күшті жүріп жатыр. Шын айтамын дедің ғой шын. Біз осы сенбі күні бірінші рет дайындаламыз. Біздің түсінгеніміз, егер де біз тым алдын ала дайындалып қойсақ, күйіп кетеді екенбіз. Сол үшін не ғұрлым жақынырақ болса, сол ғұрлым біз жақсырақ дайындалады екенбіз. Уақытты сақтап жүрміз. Біз андай балдарымыз ғой. Сабақ айтуға келгендер таңертең кеп қысқаша короткое содержаниені бүйтіп оқып біліп алатын бар ғой. Айта кетейік, отандық шоу-бизнесте бұндай форматтағы батыл бұрын соңды болмаған. Сайыс 5 кезеңнен тұрады. Ережеге сәйкес жігіттер өз әндерін өзгеше жанрда орындап, қарсылас топтың әнін өз стилінде айтып шығуы тиіс. Керемет іс-шара, үлкен ақша бөлінуде, сондықтан ол демек өнерді бүткіл жағынан жақсы көрсетуге барынша атсалысуға осыған жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Ирина Қайратовна, 91. Шайқас дайындық болып отыр ғой. Қолдаймыз әрқашан жаңа эксперименттерді. Сол өзіміз де енді көреміз енді білгеніміз істеп жатырмыз енді. Мы приняли этот вызов, это интересно. Ұсынысты бірден қабылдадық, себебі бұл батыл бізге комфорт зонасынан шығып жаңа эксперименттер жасауға көмектеседі. Концерттің шешуші бөлігі Wild Card кезеңі, себебі батылдың соңғы сәтінде құпия музыкант та өнер көрсетеді. Жігіттерден жұлдызды қонақ туралы спойлер сұрап көрдік. Бере алмаймыз, жоқ. Өйткені біріншіден, өйткені сіздерге ол құпия қонақ қызық болмай қалуы мүмкін. Сол үшін сіз концертке келмеуіңіз мүмкін. Батылдағы ерекше сәт мұнымен бітпейді. Кавер кезеңінде қос бойзбен бір танымал тректі өз стилінде орындап шығуы тиіс. Жігіттердің таңдауы А-студияның Джулианіне түскен. Негізінде адамдар 91-ның орысша ән айтқанын, бірлесіп орысша айтқанын естімеген бұған дейін. Демек Джулия сіздер үшін жаңаша бір 91-ның демі болады деген ойдамыз. Достық, достықпен, бірақ енді батыл болғаннан кейін жеңуге тырысу керек. Қарсыластың қандай екен бізге, қандай мықты жағы, қандай
состоянияда екені бізге қазір ондай қатты қызықсыз. Бәріне сәттілік, өзімізге жеңіс тілейміз дейді ғой. Екі топтың жекпе-жегіне де санаулы күндер қалды. Нағыз сахна королі атағы кімге бұйырмақ? Бұны жанкүйерлер шешеді. Ал жігіттерге сәттілік тілейміз. Заңғар Нұртас сүйіктісіне Түркістанда жүрегімен жүзігін ұсынды. Индира әрине қабыл алды. Енді тойға қызу дайындық басталды. Заңғар ұзату 31 қазан күні Түркістанда, ал үлкен той 12 қарашада Алматыда өтетінін айтты. Айдарбековтер әулетінің кенжесі Review News-қа эксклюзивті сұхбат берген болатын. Ассаламу алейкум, НТК Түркістан қаласынан үлкен сәлем. Индирамен қалай таныссын деп жатсыздар. Шымкент қаласында туысқанымның тойында. Тойдан кейін міндетті түрде Алматыға көшемін. Шымкент қаласынан анамның қолында тұратын боламыз. Тойда көріскенше. НТК арнасы ұсынған «Мошенники» туындысының рейтингі жарып жатыр. Сериал Кинопоискте топ 10-қа кірді. Еске салсақ, телехикаяны эфирден кейін эксклюзивті түрде дәл осы платформада көре аласыз. Шынайы оқиғаға негізделген «Мошенникидің» әлі талай қызықтары бар. Толығырақ Гүлдана Мұқанның бейне материалында. Ты у нас будешь дроповодом. Конкретная задача – находить людей, через кого мы будем снимать деньги. Ты просто карточку дай, через тебя обналичим. Мошенники бұрын-соңды қазақстандық теленарықта болмаған жоба. Криминалды драма, шынайы фактілер мен оқиғалардан құралған. Тіпті туындыдағы 11 кейіпкердің прототипі де бар. Хотя бы мы, если поможем 0,01% людям, чтобы их не обманули, я думаю... Көрерменнің 0,01%-на болса көмектесе алсақ, біз үшін ол жеңіс. Себебі бұл жерде алаяқтықтың 20 түрі бар. Әр адам кезгелгене тап болуы мүмкін. Алаяқтар айласының барлық түрі айқын суреттелетін телехикая көрермен көңілінен шыға алды. Небәрі алғашқы бөлімдері ұсынылған сәттен бастап туынды трендте тұр. Сериал Кинопоискте топ 10-қа кірді. Еске салсақ, телехикаяны эфирден кейін эксклюзивті түрде дәл осы платформада көре аласыз. Мошенничествоның жолын қысқартудың ең жақсы жолы ол жайды хабардар ету, халықты хабардар ету, информация беру. Жастайынан болсын, үлкені болсын, барлығынан көзін ашу. Сондықтан біздің жобамыздың басты мақсаты да, миссиясы да сол деп ойлаймын. 11 басты кейіпкер, қалай ойлайсыз, олар көрерменді сендіре ала ма? Я думаю, они, может быть, новые в нашем. Көрерменге жаңа бейне көрсетуіміз керек болды. Сонда олардың бұрынғы жобаларындағы образдарымен ассоциация болмайды. Осы жобаны көрген көрермен кейін мошенниктерді бірден тани алатын бола ма? Ана сериалда сияқты ғой. Давай, звонда, узнай, спроси, может, это на самом деле такие же мошенники. Мне уже история салам в инстаграмда. Уже мошенник деп. Қарақшылардың қылмыстық схемаларынан бөлек телеөнімде көрермен құқық қорғау қызметкерлерінің жұмысын да көре алады. Дәл қазір менің жанымда «Мошенники» жобасының бас кейіпкерлері тұр, бірақ алаяқтар емес, бұл кісілер тергеушілер. Бұл үлкен сабақ болу керек деп ойлаймын. Себебі қазір өзекті мәселе интернеттің, соцсеттің көп дамыған уақыты ғой. Телеграм болсын, WhatsApp болсын, қазір взламбой деп жұмыс істеп жатқан мошенниктер өте көп. Алаяқтар ұстайсыздар ма? Қалай олардың іс-әрекетін ашасыздар? Бір спойлер болсын кішкентай. Алаяқтарда бұйырса ұстаймыз. Әлі ұстамадық, но ұстаймыз бұйырса. Дайырлар. Әр кезде әділеттілік жеңу керек. Дегенімен бұл шынайы өмір. Сондықтан әділеттілікті күтіп жүрмей, өздеріңізде алданып қалмаңыздар. Барынша тырысыңыздар, сақ болыңыздар және сауатты болыңыздар. Көрермен алғашқы бөлімдерде алаяқтардан құралған жасақпен танысты. 11 түрлі кейіпкер бір миссия үшін бірігеді. Ол қарапайым халықты алдап тонау. Это бывший полицейский. Менің кейіпкерім кезінде полиция қызметкері болған. Өзінің басына түскен оқиғасы болмағанда, ол алаяқтардың ісіне араласпайтын еді. Ал туындыда тікелей киберқарақшылардан зардап шегеді. Тағдыр тауқыметімен, қалай айтсам болады, заңның дұрыс жасамауына байланысты жолынан адасып, сотталып, содан кейін енді басқа амалы жоқ болғандықтан осындай жолға түскен жігіттің рөлі ғой. Көрермендер не үшін «Мошенники» жобасын көруі қажет? Енді егер де бұрындары бұндай жағдайға тап болмаған болса, бір көріп, шолып, еске сақтап жүру үшін. Өзіңіз жобадан не күтесіз? Жоғары рейтинг күтемін. Өтірік айтпайын. Неге? Себебі әр творчествода жүрген адам өзінің мынау еңбегінің еленгенін қалайды. Еленсе екен,
халық көрсе екен. Во-первых, хочется верить, что и я верю, что это будет абсолютный хит. Біріншіден туынды хит болатын әсендімін. Екіншіден халықтың көзін ашады деген ниетіміз бар. Қоғамдағы өзекті мәселенің қозғаған Машинки жобасын күнделікті 20:00-де дүйсенбі 5:00 аралығында НТК арнасынан көре аласыздар. Себебі туындыда көрермен күтпеген оқиғалар орын алмақ. НТК ұсынған Машинники жобасының әр бөлімін асыға күтетін көрермен көптігін рейтинг көрсетті. Авантюраға толы шынайы оқиғаға негізделген телехикаяның кезекті сериясы несімен қызық болмақ? Там какие-то мошенники, что ли, деньги хотели снять, прикинь? Сосын? Там код просили. Я надеюсь, ты им код не сказала? А что? Так сказала или нет? Ну, сказала. Өткен серияда алаяқтардың зияны берікке тиді. Оның жұбайы өз-өзіне қол салды. Суицидке себеп киберқарақшылар Беріктің отбасынан 7 миллион теңге жымқырды. Еске салсақ, Берік бұрын тергеуші болып қызмет атқарған. Енді ол ұрлардан өз бетінше кек алмақ. Бүгін 20:00-де НТК ұсынған Машинники сериалынан көре аласыздар. Берік, во-первых, смени тон. Во-вторых, кого ты себе возомнил? Нас и так из-за этих чертовых мошенников прессуют со всех сторон. Тебя еще не хватало. Так а вы работаете. Шетел жаңалықтарына ойысақ, Дрейк сахнадан кетті. Соңғы 13 жылда 8 студиялық альбом шығарған музыканттың тосын шешіміне не себеп болды? Әлде бәріне жақында Холли Берримен болған жанжал себеп пе? Дрейк денсаулығына байланысты музыкалық мәнсәбін тоқтатты. Рэпер ұзақ жылдар бойы асқазан ауруымен алысып келеді екен. Ақыры дерті дес бермеген соң бәрін шегеріп емделемін деп шешкен. Студиямның есігі енді біраз уақыт құлыптаулы болады дейді өзі. Ариана Гранде экс-күйеуі Далтон Гомеске 1 миллион доллар төлеуге міндетті. Той алдында олар неке туралы келісім жасасқан, ажырасу себебі мінездері келмеген. Енді Ариана қомақты қаражаттан бөлек Лос-Анджелестегі үйін сатқанда түскен кірісті де екіге бөліп береді. Қала берді Гранде Гоместің 25 мың доллар көлеміндегі сот шығындарын өтейді. Джи Хадид пен Брэдли Купер ғашықтар. Олар Нью-Йорктегі папарацци объективтеріне ілікті. 28 жастағы модель мен 48-дегі актер мейрамханада кешкі ас ішкен. Естеріңізге сала кетейік, Джиджиді Леонардо Ди Каприомен де қосқанды. Ал Лео мен Брэдли 30 жылдан бері айнымас дос. Купердің көңілі кіл подиумдағы сұлуларда сынды. Оны Ирина Шейкпен болған романынан да байқауға болады. Ал енді сыйлықтарға кезек берейік. Серік Ибрагимовтың сахнада жүргеніне 10 жыл. Әнші бұл мерекесін тыңдарманымен бірге атап өтпек. Әріптестерінің қатысуымен жеке концерт жасайды. Ревинюз дәл осы концертке 2 билет ойнатады. Ұлықпан Жолдасов, Музарт тобы, Нұрболат Абдулин, Мөлдір Әуелбекова, Луина, Қанай, Тұрар, Ыдырыс, Ильхан. Айта берсең, Серіктің кешінде өнер көрсететін әншілер тізімі таусылмаз. Жанды дауыста өтетін концертте аты аталғандардан бөлек құпия қонақта болады. Қазан күні Республика сарайында өтетін концертке бару үшін мен қазір қоятын сауалға дұрыс жауап беру жеткілікті. Сонымен сұрақ. 91 мен Ирина Қайратовна батылда қандай әнге кавер орындайды? Бағдарлама барысында дұрыс жауап айтылған болатын, десе де дәл қазір еске салып көрейік. Жулия, сіздер үшін жаңаша бір 91-ның демі болады деген ойдамыз. Инстаграмдағы біздің ресми ревинюз парақшамыздағы менің постымның астына дұрыс жауап жазып, белсенділік танытқан көрермен жеңімпаз атанатын болады. Ендеше сәттілік. Ал мен сіздермен қоштаспаймын, келесі бағдарламада көріскенше.